Астанада бас мүфти Наурызбай Қажы Атағанұлының төрағалығымен Құрбан айтқа қатысты төралқа мәжілісі өтті. Жиынға мүфтият қызметкерлері және облыстар мен қалалардың бас имамдары қатысты. Онлайн және офлайн форматта ұйымдастырылған іс-шарада бас мүфти қасиетті мерекені өткізуге дайындық жұмыстарын пысықтады. Жауапты мамандарға нақты тапсырмалар берді. Сондай-ақ басқосуда Наиб мүфти Сансызбай Құрбанұлы Құрбан айтқа айт намазына байланысты мәліметті бөлісті. Ал аппарат басшысы Ғылымбек Мәжиев жалпы ұйымдастыру жұмыстары жайлы есеп берді. Зекет және қайырымдылық қорының директоры мен бөлім меңгерушілері де жұмыс бағыттары бойынша мәлімдеме жасады. Айта кетейік, биыл Құрбан айт 16 маусымда басталады. Қазақстан қажылары түгелдей Мекке мен Мәдина қалаларына аман-есен жетті. Қажылар мінген соңғы рейс Сауд Арабиясының Жидда қаласына келіп қонды. 5081 отандасымыз алдын ала белгіленген қонақ үйлерге орналасты. Оларға еліміздің 16 қажылық компаниясы қызмет көрсетуде. Наиб мүфти Ершат Ағыбайұлы бастаған Қазақстан қажылық миссиясының өкілдері жауапты мекемелердің қызметін тексеру, қадағалау жұмыстарына кірісіп кетті. Олы сапарда жүрген азаматтарымыз кіші қажылығын өтеп, үлкен қажылыққа дайындалуда. Мүфтият бекіткен 17 имам уағыз насихат жүргізіп жатыр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы шариғат және пәтуа бөлімінің маманы Медет Құрмашұлы қажылардың сұрақтарына жауап беруде. Қажылығымды дұрыстап орындап, солық мен Алла Тағала Арафат тауында менің еліміздің халқымыздың жақсаруына мынау сондай неге дұға қыламын. Халқымыз еліміз үшін сол. Ең дұғаның ең үлкені сол болады. Сосын енді өзімнің бала шағам бар, немерем бар, шөберлерім бар, солардың келешегін ойлаймын. Сол дұғаларымыз қабыл болсын Алла біздің. Бізге күш қуат береді Алла Тағала, жеңіл өтеміз. Оған енді біз мен өзі сенім мол. Қазақстан қажылық миссиясы өкілдері Сауд Арабиясының Мекке қаласында алғашқы жиынын өткізді. Онда миссия төрағасы Ершат Ағыбайұлы арнай жоспарды бекітіп, қызметкерлерге тиісті тапсырмалар берді. Ал жауапты мамандар атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде баяндады. Айта кетейік, мүфтият өкілдері жұмысын 5 бағыт бойынша жүргізеді. Яғни ұйымдастыру, уағыз насихат, алғашқы дәрігерлік көмек, пәтуа беру және ақпарат тарату мәселелері қамтылуда. Аллаға шүкір, ең басты мақсат елімізден келген қажыларға қолайлы жағдай жасап, өздерінің ғибадат құлшылықтарын, ислам 5-ші парызының, 5 парызының бірі қажылық құлшылығын орындап кетуіне қолайлы жағдай жасау. Ол үшін бүкіл Сауд Араб Корольдігіндегі қажылық министрлігі үлкен жағдайлар жасап, жаңашылдықтар жасаған біраз. Соның бәрінде біз Қазақстан қажылықтарына бағыт-бағдар беріп, үлкен жаңағы қызметтеміз, сол қажыларға сүйемелдеу жасаймыз. Мүфтиятқа қарасты Уақып қорының басқарма төрағасы Ардақ Оразбай Түркістан облысына жұмыс сапарымен барды. Ол Сарыағаш ауданындағы қайырымдылық мекемелерін құжаттандыру ісін қолға алды. Арнайы стандарттарға сай ғимараттарды облыстың бас имамы Ержан Қажы Төлепов таныстырды. Ал Ардақ Оразбай қызметкерлерге қайырымдылық мекемелерінде сақталу тиіс ережелерді түсіндірді. Бұдан кейін ол Жетісай, Мақтарал және Сайрам аудандарына да барып, осы бағыттағы жұмысын жалғастырды.